кесіндіні қақ бөлу, кесіндінің ортасы. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Бүгін біз координаталармен берілген екі нүктенің ортасының координаталарын табу, немесе кесіндіні қақ бөлу есебін қарастыратын боламыз. Есеп: А нүктесінің координаталары 1, 3, минус 2, Б нүктесінің координаталары минус 5, 7, 8, нүктелері берілген. С нүктесі АБ кесіндісінің ортасы болса, С нүктесінің координаталарын табыңыз. АБ кесіндісі делік, А нүктесі, координаталары X1, Y1, және Z1 болсын. Кесіндінің екінші ұшы Б нүктесі. Б нүктесінің координаталары X2, Y2 және Z2 болсын. Кесіндінің қақ ортасы С нүктесі дейік. Яғни АС мен батысы тең, және С нүктесінің координаталарын X, Y, Z деп белгілейік, және осы С нүктесінің координаталарын табу керек, яғни X, Y, Z-ті табу керек. Бұл есепті кесіндіні қақ бөлу, немесе кесіндінің ортасының координаталарын табу деп атайды. Дайын формула бар. Егер кесіндінің екі ұшының координаталары берілсе, онда оның ортасының координаталарын табу үшін екі шетінің сәйкес координаталарын қосып 2-ге бөледі. Яғни x тең болады x1 қосу x2 бөлінген 2-ге. x1 бізде 1-ге тең, x2 минус 5-ге тең. Екеуін қосып 2-ге бөлеміз. Сонда 1 минус 5-іміз минус 4, 2-ге бөлгенде минус 2 шығады. Тап осылай, Y координатысын табу үшін Y1 мен Y2-ні қосып 2-ге бөлеміз. Яғни, сәйкес координаталарын қосып 2-ге бөлеміз. Басқаша айтқанда, сәйкес координаталарының арифметикалық ортасы болады. Y1 бізде 3-ге тең, Y2 7-ге тең. Бөлшектің алымында 3 қосу 7, бөлінген бөлімінде бізде 2 болады. Яғни, 5 шығады. Тап осылай, Z координатысын табатын болсақ, Z1 менен Z2-ні қосып 2-ге бөлеміз. Z1 бізде минус 2-ге тең, Z2 8-ге тең. Сонда бізде минус 2 плюс 8 бөлінген 2. 8-ді 2 алғанда 6, 6-ны 2-ге бөлсек 3 шығады. Сонымен кесіндінің ортасы, С нүктесінің координаталары, мына жерге жаза қояйын. Біз таптық минус 2, 5 және 3. Минус 2, 5 және 3. Сонымен, құрметті оқырмандар, біз бүгін екі шетінің координаталары берілген кесіндіні қақ бөлу, немесе ортасының координаталарын табу есебін қарастырдық. Қиын ештеңе жоқ екен. Кесіндінің ортасының координаталарын табу үшін оның екі ұшының, яғни екі шеткі нүктесінің сәйкес координаталарын қосып 2-ге бөлеміз екен. Ролик ұнаса, лайк қойыңыздар, каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.